Талдықорғанда жанры мен жазылу ерекшелігі әрғилы 39 кітаптың тұсаукесер рәсімі бір мезгілді өтті. Шығармалардың авторлары түрлі мамандық иелері. Бірі әдебиет табалдырығын енді аттаған талапты жас, енді бірі өмірден жиған тергені мол қазыналық қарт. Бәрі де жетісудың перзенті. Кітаптардың тақырып аясы да кең. Ел мен жер, әсем табиғат туралы толғаулар көп. Поэзия мен прозаның талаптарына жауап бере алатын өрнекті шығармалар да аз емес. Олардың арасында әріптесіміз Әділхан Сахариевтің «Қасқырлар би» атты кітабы бар. Айта кету керек, мәдени мұра бағдарламасы аясында облыс әкімінің қолдауымен кітап шығару Жетісу өңірінде 2006 жылдан бері жалғасып келеді. Осы уақыт аралығында жүздеген жинақ жарыққа шықса, оларға облыс бюджетінен 500 миллион теңге қаражат жұмсалған. Жетісу жері осындай ақын жазушыларға өте бай өлке. Бұл жерде көне заманнан бері атақты керемет тұлғалар өмір сүргенде шығармаларын жазғанда, сондықтан бұл жер бай да бақытты да деп санауға болады.